Дейді. Кәрі дейді. Сені айтып отыр, кәрі жігітсің дейді. Оппо, айналайын, от души. Сабикош дейді. Мені кәрі дей ма? Иә. Жынды болып қалған ба? Бекзат ужас дейді. Бекзат үйленбейтін жігіт дейді. Ә. Көресіңдер, в общем, айналайындар, е. Үйленген кезде осы стримда істеймін тойымды ше. Ақтөбе, что? Это Ақтөбе. А, А. Сезім бағынан келген дейді. Е, оны құрсын, біліп жатырмыз ғой оны ше. Ә, мен ол сарға ештеңе демеймін мен. Бұл өзімен өзі жүрген адам ғой әйтеуір. Міне, неге бәрін хейт жазып жатсыңдар дейді. Әдемі жарасып тұр ғой дейді. Сол ғой, әдемі тұрған жоқ па? Зор болып тұр ғой. Қазір бүгін алған футболка, мысалға, әдемі жарасып тұр да, мысалы. Бүгін алдың ба? Бүгін кір машинадан бүгін алдым. Кір машинадан шығарып, батареяға жайып, өзім мөлдіреді. Батареяға жайып деймін. Оппо, слабый екенсіздер, ә? Подумаешь. Давай еще. Это последний, я выхожу. Хорошо, хорошо. Сонда мен үшін кірдің ба сен сонда? Бопты, қойдым, қойдым. Қазыңды қумашы дейді. ДЛБ деген не? Долбоеб деген ба? Эй, Жоқ, ДЛБ жазып жіберіпті да маған ше. Это боқтамаса. А, қайдан білейін? Әй, оны полный айтасыз, иә, оны ДЛБ демей, оны әлдеқандай қылмай ше. О, достар, үшін Эфирде көріп жатырсыңдар, мен әлі алдында не болатынын білмеймін. Қалай болатынын білмеймін. Үміткермен де әлі эфирға дейін кездесулер бар. Сол үшін көреміз. Прям ұнап жатыр ма шілей қатты. Ника, рахмет, Ника, айналайын. Үміткер бар, қоймайды екенсің дейді. Е, мен айттым, мен қоямын деп айттым ба, не? Қоя алмаймын деп айттым. Мен дала ашсам да қоя алмаймын мен. Ұят деген жоқ сенде дейді. Күш жарасасыңдар дейді. Достар, сөйтіп жазыңдаршы: күш жарасасыңдар, әдемі, күшті, кайф деп жазыңдаршы бәрін. Мәз болып қалайын. Недостоин ты Индиру дейді. О, не деген сөз ол орысша? Не деген сөз? Сен типа Индираға недостоин, короче. Қалай недостоин қазақшасы? Ришат, рахмет, рахмет, Ришат, жан айналайын, ей. Достар, екі иксқа біреуін ұрып жіберіңдер. Типа жараспай, а, типа сен оған лайықты емессің деген ба? Иә, лайықты емессің, точно. Жатшы, бұзау дейді. Болды, болды, жаттым. Мә, лайық емес дейді ғой, иә, не істеймін енді? Ника, Лайықтысың. рахмет. Ника, рахмет. Саған біреу лайықтысың дейді, прикинь. Лайық, лайықтымыз ғой. Ришат, рахмет. Жоқ, по идее, лайықтысың дейді. Ә, лайықты боласың ғой, конкретно. Күшті жарасасыз дейді. Ей, жандарым, айналайын. Индираға үміткер келді ма дейді. Аяулым, рахмет. Иә, бір үміткер келді әйтеуір. Ей, көп үміткердің бірі деп айтайыншы құрсын, оны әлдеқандай деп айтпай ақ қояйыншы құрсын. Қай жақтан шықса да, қай жаққа кірсе де, білмеймін ше оны ше. Ты любишь Индиру дейді. Индиру, Индиру емес қой ол, Индира ғой. Ну, Индиру. Индираны жақсы көресің ба дейді саған, Дариға. А, сіз шын атың Индиру ма? Енді Индиру деп жатыр ғой енді сен. Ты любишь Индиру? Индираны жақсы көресің ба? Ударение ғой. Удаление. Индиру. Ты любишь Индира десе, можно, да, мысалға. Ты серьезно? Сәл сәл тупойлаумын енді оны. Алып қаш деп жатыр ғой. Мама, блин, ты серьезно? Неме, ты серьезно? Ей, алып қаш деп жатыр. О боже.